Ресми сапар аясында президент француз халықаралық қатынастар институтының негізін қалаушы Тьерри де Монбриальмен кездесті. Қасым Жомарт Тоқаев Еуропаның ең ықпалды сараптам орталықтарының бірі саналатын институттың беделі туралы хабардар екенін айтты. Ал Тьерри де Монбриальді белгілі саясаттанушы ғалым ретінде білетінін атап өтті. Әңгімелесу барысында тараптар өзекті геосаяси мәселелер мен әлемдегі процестердің дамуы жөнінде пікір алмасты.